Қазақ елін Африка мемлекеттерінің дипломаттары да құттықтады. Олардың қатарында Қазақстанмен бірге Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ұйым жанындағы Сенегал елінің өкілі де бар. Мен сіздердің бас қалаңыз Астананы 2012-2014 жылдары көру мүмкіндігіне ие болдым. Сол себепті сіздерді шын жүрегіммен тәуелсіздік күнімен құттықтағым келеді. Қазақ халқының президент Нұрсұлтан Назарбаевтың жеткен жетістігіне таңдай қақтым. Сондай ақ Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне мүше болуымен де құттықтаймыз. Ұйым Қазақстанның ядролық қаруға қарсы бастамаларын қолдайды. Тағы да мерекелеріңізбен өзі өркендей беріңіздер.